Алдараспан театрының директоры Нұржан Төлендиев Тука. Ой, спасибо, Алматы. Я так рад. Я так счастлив. Ана Алматыға келген орысша сөйлегім келеді да. Женка, тойың құтты болсын. Ассалаумағалейкум. Келін, айналайындар, қосақтарымның қосағарымдар. Мен айттым Женкаға, мен не үшін шақырдың, мына жақта хиттардың бәрі жүр ғой дедім. Сөйтсем, бұл айтты маған: «Сен де жеті қазынаға жатасың ғой», – деді. 3 жылдан кейін кім келді? Милана. Қанат Әбжаппаров бар ма? Қанат қайда? Қыздар да бармайды, білмей бізді. Жеңге, тойың құтты болсын. Жұптарың жазылмасын. Құдайдан не тілесеңдер, тілесеңдер, Құдай тілеулеріңді берсін. Ғұмырлы болыңдар енді. Жаңа Қанат айтпақшы, бәріміз еркекпіз ғой. Кешігіп келеміз, түнде келеміз, күндіз келеміз. Сол кезде Ержан Серікбаев марқұм ағамыз айтыпты ғой, «Кешір мені» деп. Сол әнімді орындап берейін.